Әлгі бір шалдың 10 баласы болғанмен, қал жоқта кемпір шалға бақташы жоқ деген осы ғой баладай. Жұбар-жұбар деп келінмен үркеткен соң, міне күн суып кетті, кішкене ревматизм қозғалып. Ана төрден есікке дейін бару қиын болып кетті, тізем ауырды баладай. Уф. Чайра өтіп жатқан өмір ғой балада, денсау бас аман болсын. Әлгі жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тар қылар заманын. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын дейді баладар. Керемет сөздер ғой баладар. Ер жігіттің қоқаңдаған тексіздігі, әйелдің тосаңдаған бессіздігі дейді екен. Ағарып таң атқан тірлігімізге, тыныс іргемізге, ырыс бір-бірімізге береке, басымызға бақыт, жанұямызға жақсылық, отбасымызға татулық, әрбір істерге сәттілігін, таңғасымызға тәттілігін берсін баладар. Қайда жүрсеңдер де аман жүріңдер құлым. Қазымыр болсаң ұлың кетеді, қытымыр болсаң қызың кетеді, сыйымсыз болсаң келінің кетеді, тынышсыз болсаң серігің кетеді. Қатал болсаң жұратың кетеді, сұраншақ болсаң ұятың кетеді, ақылсыз болсаң бауырың кетеді, ақымақ болсаң ауылың кетеді. Аз нәрседен көңілің кетеді, мұратқа мінін түзеткен жетеді дейді. Мінсіз адам болмайды ғой баладар. Өз мінін білген патша дейді. Әр адам өз қателігін таныған жақсы ғой баладар. Берекеде, мерекеде болыңдар құлын. Пендеміз ғой, бәріміз ұқсаспыз баладар. Келген жерімізде бір, кететін жерімізде бір, әлгі Қадыр Мырзалы айтады дейді. Адам күліп тумайды, туа сала күлмейді. Үйренеді күлуді, бірақ күліп өлмейді. Адам жылап туады, жатады жұрт жұбатып. Және жылап өледі, өзгені де жылатып. Жылайтыны туада жамандар бар қинайтын, жылайтыны өледі жақсылар бар қимайтын дейді. Бала жажу. Уф. Осы аз ғана тірлікте берекеде өткен жақсы ғой. Ынтымақты болыңдар. Заман жақсы, саясат жақсы әзі. Жаннан басқаның бәрі бар ғой бала. Біреудің ақылы бар, ақшасы жоқ, біреудің бұлбұлы бар, бақшасы жоқ. Біреулер жер шарына сыймай жүрсе, біреуде үйден шығар денсаулық жоқ. Біреулер сүйгенінен айырылса, жаманның сүйгеніне шатпағы жоқ. Біреудің үйі сарай болса дағы береке бірліктегі отбасы жоқ. Кейбіреу асып-тасып жатқанменен артынан жалғасатын ұрпағы жоқ. Кәнегін бүп-бүтін боп, түтін құрған біреудің ақ жаулықпен патшасы жоқ дейді баладар. Адамға адам ұқсамайды, бес саусақ тең емес. Біреу күліп жүрсе, біреу жылап жатқан. От жылағанды көрсетпесін, күліп жүрейік, күлкіден айырмасын баладар. Қайда жүрсеңдер, аман жүріңдер, отбасыларың аман, дендерің сау болсын баладар. Мен тілейтінім сол енді. Демеуі кемшіл туыстан елеуі күшті ел артық. Әр күнгі сәтсіз қадамнан сапарлап басқан жол артық. Пейілсіз берген қайырдан пейілмен айтқан сөз артық. Көкірегі соқырдан көкесіз біткен көз артық дейді. Бір адамды шын жүрегімен сүйсең, 1000 рет ренжісең де кешіресің. 100 рет қоштасаң да қия алмай қайтып келесің дейді бала. Табиғаттың көркемдігі көңіліңді көтереді, көңілдің көркемдігі өміріңді гүлдендіреді. Ақ көңіл адал ниет жолыңды кеңейтеді, қысқа ой бір жолыңды кемейтеді дейді. Адалдықпен еткен еңбегің несібеңді көбейтеді. Тек жүргенше тегін істе, елдің рахметін аласың. Алғыс алған арымас, қарғыс алған жарымас дейді. Үйбай-ау! Бала дәдеу, біреудің алғысын ала жүріңдер, батасын ала жүріңдер. Кең болсаң, кем болмайсың дейді ғой баладар. Уф, кең болсаң келместі келтіреді дейді. Тар болсаң келгенді кетіреді дейді баладар. Уф, жалған дүние, біраз сөйлесем де кішкене шаршап қалам. Немене әлгі от қалды дейсің баладар мен.